Тара, Қазақстан президентінің белгі жолдауы әлемдік экономикалық тенденциямен қатар дамуға жол ашады. Еуропалық модерн дипломасия басылымы жолдаудағы басымдықтарды зерттей келе осындай қорытынды шығарды. Мұнай, газ, көлік құрастыру салаларында терең өңдеуді дамыту, қағаз басылықтан арылып, мемлекеттік сатып алуды автоматтандыру және салықтық реформа жүргізу көзделген. Елдің транзиттік әлеуетін арттырып, IT саланы дамыту және ең негізгісі 2029 жылға дейін тұрақты экономикалық өсімді 6-7%-ға дейін жеткізу жоспары көрсетілген. Бұл бастамалардың барлығы шетелдік инвесторлардың қызығушылығын арттырады және Қазақстанға құйылатын қаржыны еселейді деп жазды Modern Diplomacy.